Ақтөбелік зағип жандар қоғамнан шет қалдық деп наразы. Олардың небәрі 7% жұмыспен қамтылған. Қалғандары азғантай жәрдемақыға күн көріп отыр. Зағиптардың қоғамдық бірлестігі болса, ескі ғимаратты паналауға мәжбүр. Мүмкіндігі шектеулі жандардың жан айқайын тыңдаған тілшіміз жалғастырады. Зағиптар ауыр жұмыс атқарып, өндірісте еңбек ете алмайтындарын түсінеді. Әсіресе, бірінші топ мүгедектерінің мүмкіндігі шектеулі. Алайда жеңіл желпі жұмыс деп, қосымша ақша тапсақ дейді олар. Ақтөбе зағиптар қоғамы қоғамдық бірлестігінің 800 мүшесі бар. Оның 500-і облыс орталығында тұрады. Тек 35 адам жұмыспен қамтылған. Қалғандары еңбек жәрмеңкелеріне қатысып, енді хабар күтіп жүргендер. Жұмысқа тұрғызса, енді жұмыс істегіміз келеді, егер алса. Ну там жеңілдеу болса, болады ғой істеуге. Істей алмаймын деп айтпаймын, істей аламын ғой енді. Мен бірінші рет неге бардым? Вакансия ярмарка болса, оған жолықтым. Потом направление алдым да, агентствоға бардым. Резюме тастап кеттім, өзімізден хабар болады деді. Зағиптардың мұң мұқтажы мұнымен бітпейді. Қоғамдық бірлестіктің жөнді ғимараты да жоқ. Өткен ғасырдың басында қабырғасы қаланған нысан апатты жағдайға жеткен. Бірлестік басшылары облыста арнайы бағдарлама жасалса дейді. Зағиптардың мәселесін көтеретін дағдарысқа қарсы жобаның болғанын қалайды. Чтобы помогли нам со строительством здания или хотя бы отремонтировать это здание. Жаңа ғимарат салып беріңіздер деп бірнеше рет өтініш жасадық. Немесе күрделі жөндеу жүргізуге болады. Ғимарат апатты жағдайда тұр. 1927 жылы салынған. Тағы бір проблема – мүгедектерді тасымалдауда қиындық көп. Инватакси жоқ бізде. Инватакси келер жылы болады. Осы мәселеге жауапты шенеунік осылай деп уәде берді. Биыл мүгедектерді тасымалдауға 8 миллион теңге бөлінсе, келесі жылға 30 миллион қарастырылған. Тендерден ұтқан тасымалдаушы зағиптарға қызмет көрсетпек. Ғимаратты да жөндеп беретіндерін айтты. Тағы да келесі жылдың үлесіне қалдырды. Ал жұмыспен қамтуда қиындықтар көп. Себебі кәсіп орындар зағип қызметкердің болғанын қаламайды. Биыл тек 6 адам жұмыс тапқан. Бүгінге бізге жеке 16 бағдарламасына сәйкес 27 адамға жеке 16 жұмыспен қамту өтініші келіп түсіпті. Яғни біз солармен жұмыс жасап жатырмыз. Сонымен зағиптардың біраз мәселесі келесі жылы шешілетін болды. Тек жұмыспен қамту проблемасы өзекті болып қалмақ. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбеден.